Так, мына зельені пісірдім уже. Ақыры дегенде зельені дайындап біттім ғой. Е, Айзере, Айшын, қара, қара, е, екеуміз жоқ қылдыратын зелье пісіргенсің ғой. Мен қой. Е, шын айтамын, е, е, істей салайықшы, екеумізге бірдей шашамыз, а то істейік. Мә, мен, давай, саған тексеріп көре салайық оны міндетті, давай, давай. Жоқ, маған өзің істеші. Да, бірақ кішкене қорқып тұрмын да мен өзіме істейін десем. Жоқ, тұрмын. Кел, давай, шашып көрейік па? Давай. Давай, шашып көрейік, давай, кел. А, о, мынау жақсы болып қалды, міне. Қазір біраздан кейін сергіп бастаймыз нормально. Так, мә, мен осындай жерлерді видеоға түсіріп жібермеймін ба? Короче, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Рауан Зет. Достар, мен бүгін сіздермен бірге ауыл өмірін жалғастыратын боламын. Иә, достар, мендер бүгін мынандай зелье пісірген болатынмын. Бұл качок қылдыратын зелье. Біздер дәл қазір Айзер екеуміз бірімізге сеуіп алдық. Қане, амандасып кет камераға. Сәлем, сәлем, достар. Достар, айтпақшы, мендер мына жақта, ойбай, а, басым айналып бара жатыр. А, нормально, жақсы. Ана жақта да менің, міне, мына дәл артымда тұрған ол менің үйім. Ана жақта Мейірдің үйі. Короче, Мейірді танисыңдар ғой өздерің, менің досым ше. А, басым айналып жатыр. Сенікі де айналып жатыр ма? Короче, достар, видео барысында көре жатасыңдар ғой ары қарай. Достар, че то сонымен видео барысында түсіне жатасыңдар. Айбай, басым айналып жатыр. А, достар, мен качок болып жатырмын ғой деймін, мына зелье әсер етіп жатыр. Айбай, ой, ой, ё-моё, не болып кетті? Ой, не болып кетті? Ай, мен даусыма не болған? Ой. Мен. Ой, мен, ой, мен житель болып кеткен ба, не? Мен қалай, мен житель болып кеткенмін? Қалай мен жительмін ба? Ай, мен қалай жительмін? Мен дауысым не? Ай, мен неге даусым өзгеріп кеткен? Ай, достар, міне, видео қосылып тұр ғой. Достар, мен қалай житель айналып кеттім? Жаңағы жеріне качок қондыратын жер еді ғой мынау. Не бәле мынау? Мен зельелерді ұмытып қалдым ба, не болып кетті? Мә, ё-моё, енді не істеймін мен? Айбай, ё-моё, енді не істесем болады? Менде еще қараса, екеуміз егізбіз ғой. Не істедің маған? Мына бүтін жинап тастау керек екен ғой, иә, байқұс. Мен қалай қайтарамын? Мен өте качок қылдыратын екен деп қалдым ғой, бірақ же саған бекер шашып қойып едім ғой. А, болмайды екен, достар, мүмкін емес мынау. Жинасаңдаршы өздеріне. Мына грядкілерін мен жинай беремін ба, не? Өздеріңізге керек қой мына. Ой, бірақ мен житель екен ғой, мен вообще житель не істеп жүрмін? Мен барып мына дегеннен пайда жоқ. Ойбай, мына жақта да, фу, мына жақта шіріген не жатыр ғой. Фу, мынау немене сасып кеткен? Кәдімгі. Короче, мен, достар, сіздерге мен көрсетіп кете салайын. Зельені пісірейін тұрсам, айтпақшы, мына жерде осы машина, бұл, қараңдар сендер, былай істей алады ғой, шатырын ашып тастай алады и сосын былай қайта жоқ қоя салады. Қысқасы, сондай бір бәле. Енді мен де сіздерге үйімді көрсетіп, осындай болып шықты. Короче, бұрынғы өйстіп қалды сияқты. Енді мынаны қараңдар, мына жақта да менің ұйықтайтын бөлме, мына жақта да біздер балконда шай ішетін боламыз. Таңғы асты осында таза ауада, айбай, ішпейміз ба? Ах, аяғым ай. Мына жақта мейірдің үйі, бұны мен де кейін көрсете жатсам. Ана жақта да солай. Қысқасы, ана жақта біздер немене, өзіміз жеке неме істейміз ғой ана жақта немесе мына үйде бір бірімізге кездесіп жатамыз. Жақсы, міне, келіңіздер. Мен зельені қалай пісіремін? Так, тұрыңдар, менде де мындай зельелер бар еді ғой. Свет. Так, бізде жаңа сарымен істедік қой. Сарымен істесек, біздерге сарыға қарама қарсы түс көк па или? Так, о, тапты мен берген. Мына осылай болса, осылай болсын. Ой, мен балкондамын. Папа. Давай, кішкене қақта мынау. Екінші этаждасың ба? Дайынсың ба? Ойбай, енді мынау істеу керек деп ойлаймын. Енді қазір сәлден кейін тағы біраз басымыз айналуы мүмкін енді. Ей, мен тоқ соғып қалдым. Ей. Мен тоқ соғып қалдым. О, а, мен тоқ соғып кеттім аяқ асты. Тоқ соғып қалдым. Ё-моё. Е, житель, мен егізімсің ғой, қалайсың, не? Ё-моё, жерден өтіп кете салайын. Мына жақта, достар, мен кейде әзіріне қонамын енді. Енді де, а! Ой, ой. Бас айналып жатыр менде. Ой. Ойбай, ойбай. Бас айналып кетті менде. А, болды, болды, нормально. Е, мына мен жұмыс орнында не істеп жүр? Ай! Кете, не? Ё-моё, тағы талып қалмайыншы. Ай. Ой-май. Ойбай. Ей, даусым аяқ асты үзіліп кетті. Ой, мен. Ой, мынау қалай болып кетті? Ё-моё, ей, мен. Ей, мен қалай мен голем болып кеттім, ей? Мынау қалай мынау? Голем болып кеттім мен аяқ асты. Сен де големсің ғой. Ауылды қорғамайтын шығармын сен де. А, мүмкін емес қой мынау вообще. Ауылды қорғап жүрейік қой енді мына жақтан. Мына немене голем біз еще вообще мына жақтарда жуандығымыз үш блок емес пе? Екі блок, ал былай биіктігіміз үш блок емес па? Мына жерге сиям ба вообще? Мына жерге сияды екен ғой мен. Былай бойым кішкентай сияқты да. Мына жерге сисам болды, короче, мен қазір зелье пісіремін. Мына машинаға отыра аламын ба екен, ей? Осы шатырын ашып қояйын онда. Әне. Мынаны қара, қалай айдайтынын. А, ойбай, мына рөл теріс жақта екен қайтпақшы. Мынау қалай отыратын еді? Мынаған неге отырмайды? Е, біз голем екенбіз ғой еще. Големдерге отырмайтын сияқтымыз ғой. Шатырын жауып қой, ей. Жап, ей, есігін. Жап, жап, жап. Ё-моё, мен енді зельесін пісірмеймін ба мынаның? Так, ойбай, ой, басым соғып алып жатырмын ғой. Так, мына зельені тоқтай тұр. Так, енді біздер мынаны араластырмаймыз ба? Жасыл емес, қызылға емес. Давай қызылға бір араластырып көрейін. Осы қызыл дұрыс қой деймін осы. Давай қызылға араласып шық. Қызыл кетші бар мына біреу. Қызылға араластыр, қызылға араластыр. Қызылға араластыр. Давай, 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 давай. Қызылға арала. Так, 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 ой, араластың ба? О, мынау араласты, бері. Осы болмаса білмеймін мен, осыдан басқа үміт жоқ біздерде. Мына жақта жүр, ей, мына жақта жүргенсің ғой. Ей, екеумізден басқа ешкім жоқ па големдерден? А, келе, шашып жіберейін. А, тағы тоқ соғып жатыр мені. Ай, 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 ай. Ана жақта тағы біреу бар екен ғой. А, қатып кетті. Ей, болды, болды, болды. Ё-моё, мына қара. Е, голем досым, қалайсың, абрикос ғой, ей, ренжімеңдер. Так, мына жақта да шошқалар жүр екен, төрт шошқа жүр мына жақта да. Ё-моё, ішіне күні бар. Қалайсың? Как дела, брат? Родной. Дорогой. Ауылды қорғаушы бұл қызметі. Менікі де ауылды қорғаушы. Менікі де ғой. Ұста алмайсың бірақ. А! Ой, басым айналып кетті. Ё-моё. Ай, ай, ай. Так, байқай. А! Айбай, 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 не болып кетті? Ой! Сен адамсың? Ей, ей! Мына жерде әлі менде жүр. Фуй, кете бар. Жақындама. Ой, мына жерден кесін айналып кеттік қой біз, ё-моё. Е, сен де бәрі жақсы ма? Сен де адамсың сен, мен ше? Ка, көрейінші. Қанекей. О, мен адам екенмін. Ес, адам екенмін, сен де адамсың. Йо, достар, запись қосып тұр ғой бағанадан бері. Йо, достар, көрдіңдер ғой, достар, мінекей біздер. Осындай бір күн болды, короче. Мендер бүгін сіздерге андай качок болып тұр. Жынды етіп мақтанамын ба деп едім. Жақсы, достар, онда лайктарыңды басыңдар, арнаға міндетті түрде жазылуды ұмытпаңдар. Сендермен бірге болған мен, Рауан Зет. Қош, сау болыңдар.